Сәлем балалар, Жасыл әлем 2 шоуына қош келдіңдер. Мен оның жүргізушісі Жер. Бүгін бізге қонаққа әдемі Шар келді. Сәлем Шар, біздің шоуға келген себебіңді айтып берсең болады. Сәлем Жер, бізді латекс деген материалдан жасайды. Ол экологиялық таза зат. 1-2 жыл көлемінде жерде өздігінен ыдырап жоғалып кетеді. Бірақ біздің құрамымызда әртүрлі бояулар мен химиялық қоспалар бар. Сондықтан да біздің қоршаған ортаға тигізетін зиянымыз өте көп. Біз адамдарға көңіл-күй сыйлаймыз. Олар бізді аспанға ұшырады. Көкке ұшқан соң біз үшін мереке аяқталады. Өйткені біз жарылып, қоқыс болып, қайта жерге түсеміз. Біздің қалдығымызды су тасбақасы мен дельфиндер ұсақ балықтар мен медузаларға ұқсатып жеп қояды. Олардың ішіне химиялық заттар тарап, су тасбақасы мен дельфин өліп қалады. Ал бізді байлаған лентаға құстар оралып, өздігінен шыға алмай қалады. Ұшырған кезде сымға соғылатын болсақ, сымның қысқа тұйықталуы болып, онда отырған құстарды тоқ соғып өледі. Металданған шардың қалдығы ыстық күні қызып, өрт шығаруы мүмкін. Менің қоршаған ортаға зиянымды тигізгім келмейді. Жақсы Шар, жылама. Бұдан кейін балалар әдемі шардың да қоршаған ортаға зияны болатынын білетін болады. Балалар, шарды аспанға ұшырардың алдында оның табиғатқа келтіретін зардабын ұмытпаңдар. Мүмкіндігінше оны ұшырмай, пайдаланып болған соң қалдығын арнайы қоқыс жәшігіне салып жойып жіберіңдер.